Қызылжар деген ауылда дүниеге келдім. Біз кішігірім ауыл болатын, Ақтөбе облысы. Атым Әділғали Сәрсенұлы, фамилиям Баяндин. Енді сол балалық шақтан бір адамды үйрету дейді ғой ата кәсіпке. Қарап отырсам, әкем әрқашанда сандық жасасын, бесік жасасын, шана жасайтын еді. Соның бала кезімізден әйтеуір 5 жастан құрал сайманын апарып береміз. 66 жыл үй салды әкем, мен дүниеге келгенде. Сол үйдің есік терезесі осы күнге дейін сақталған. Әкем марқұмы тір кезінде сұраймын ғой, әке, қазіргі жасап атқан есік терезенің бояуы түсіп жылда сырлаймыз. Құпиясы неде? Осы тұрған есіктеріңіз әлі күнге дейін бір қисайып, бояуы түсіп. Сонда әкем айтады, бұның құпиясы шын ниетпен, көңілмен жасаған дүние дейді. Сол кезде әкем осы есіктерді өзінің қолымен жасаған екен ағаштан. Қазіргідей станоктар жоқ. Қашауменен, қарапайым құралменен. Ағаштың сырын білу, міне ескі шеберлердің осындай бір үлкен бір қасиеттері болған екен. Біздер енді ауыл баласымыз ғой, суға түсіп, шанаға, жазда демалып, жүгіріп деген сияқты, қолымды байлап. Осының бәрі, кейде мен ойлаймын, суретші болуға әсер еткен шығар. Сөйтіп мектепте оқып жүргенде мен үлкен суретшілердің иллюстрациясын көргенмін. Бір қызығушылық тудырды. Суретші болсам деген арманға жетеледі. Бала кездегі арманыңыз орындалса, оның өзі бір бақыт қой. Мен суретші боласам деген арманым болды. Басқа саланы былайша айтқанда қаламадым. Басқа саланы мүмкін түсінуге де ұмтылмаған шығармын. Құрметті Абай телеарнасының көрермендері, бүгін таныстырғым келіп отырған Қобыланды батыр кітабына иллюстрациям 2000 жылы кітапқа басылып шықты. Бұған басшылық еткен Мирхан Ақдәулетов ақын ағамыз бұл кісі шақырып алып, бірнеше эскиздер жасап алып келіңдер, кішігірім байқау болады деді. Мен енді саған бір уақытымның болмай қалғаныма қағазға карандашпен ғана сызып алып барыппын. Сол кезде Мирхан Ақдәулетов ағамыз айтады, қарашы Әділғали дейді, басқа суретшілер рамкеге жасап, дайын қылып әкеліп тұр. Ал сен болсаң, қағазға ғана сыза салғансың деп, ренішін білдіріп атыр ғой енді ағамыз. Мен айтам, аға, мына жұмыстар жақсы екен, осылар өте берсін. Мен енді жасамай ақ қояйын десем, Мирхан Ақдәулетов ағамыз айтады, Әділғали дейді, мына дүниенің ішінен де жасап алып келген. Қазақы иіс қана сенің иллюстрацияңнан сезіліп тұр деп, маған ол кісі бір үлкен бір демеу, шабыт беріп жіберген сияқты. Содан кейін отырып, ақылдасып, сөйлесіп, Қобыланды батыр жырын оқып шықты. Қобыланды батыр туралы кітап сұрасам, 29 нұсқасы бар екен. Нұрпейіс Байғанин жырының нұсқасына тоқталды. Себебі 29 нұсқаны бірден оқып шығу мүмкін болмады. Содан кейін Мирхан Ақдәулетов ағамыз екеуміз отырып, ақылдасып, осы жырдың бір кітап иллюстрациясына жасауға менің ең бірінші қадамдарым шығар. Қобыланды батыр жырындағы негізгі бір кейіпкердің бірі Құтқа образы. Құртқаның өзінің жарына деген адалдығы, оның жауын жеңіп шығуына көмек етуі, осының бәрі маған суретші ретінде үлкен әсер етті. Егер де Құтқаның образына келетін болсақ, сол жағында жылы түстер болсын, оң жағында салқын түстер болсын деген әсерменен жасалды. Жылы түстер бол, жақсылықтың нышаны бол, ұмтылыс, арман, қиял дегендей, а салқын түстер адамның өмірінде бір кездесетін қиындықтары. Бұл жас келін болып, жас басқа ортаға түсіп, сол кездегі өміріндегі бір кездесетін әр адамның өміріне байланысты қылып келтірдім келін баланың. Қыз болып, бір елге келін болып түсуі. Сондықтан Құтқаның негізгі бас киімін үлкен қылып алдым. Бұл өздерінің сол кездегі байдың қызы екенін, ақылдың, Қобыландыға ақылшы, кеңесші, тайбурылына дейін баптап берген Құртқаның образын аша түсуге тұрыстым. Әрине, сонымен бірге
қол арқылы әйел адамның нәзіктігін бердім. Бұл әйел адамның жалпы дене сипатын, келбетін айқындай түскен жоқым, қол арқылы. Осы қол арқылы біз білеміз нәзіктігін қыз баланың, келін баланың. Сондықтан төменгі жағына киіздің, кілемнің бір фрагментін ғана беріп жібердім, үзіндісін. Бұл картина бір әсер еткен сияқты маған. Енді Құтқаның образына келетін болсақ, көзі, қабағы, мұрны айқын бейнеленгенде, ал аузы, ерні көрінер-көрінбес болып тұр. Неге десеңіз, мен көрінер-көрінбес материал арқылы адам баласының, Құтқаның бет әлпетін жауып қойдым. Негізі енді мұндай бір қалжың бар ғой, әйел адам көп сөйлемей, көп талап қылмаса, бәрі жақсы болады деген. Құтқа айтып кеткен екен. Енді осы иллюстрацияның жоғарғы жағында мынау соғысы батқан, жеңіліп жатқан жаулары болса, үстіңгі жағында, аспанда қобыландының төрт бұлты бір өзінің киесі болып артынан еріп жүреді екен. Тайбурылдың образын енді осы арада аша түсуге тырыстым өзім. Тайбурылды таңдап алып, астына тұлпар қылып мінгізген Құтқа. Құтқаға үйленіп келе жатқан кезде ақыл кеңес береді жары. Мына көк биені еншіңе ал дейді. Бұдан туған құлын батыр мінер тұлпар болар дейді. Осы бір кезі мен ойлаймын, бұл жырдағы ең үлкен көп әсерлі маған еткен Құртқа образы болар. Қобыландыдан да көрі. Иллюстрация жасау кезінде көптеген қиындықтар да болады. Қиын бір шешімдері болады. Сол бір кітаптың, жырдың образын аша түсу үшін сол үзінділер келтіреді. Осы иллюстрациямда 6 қабат ордан, 7 қабат қамалдан, ор қояндай секірген тайбурылдың шабысынай деген көп бір образдарды келтіреді ғой. Сол осы тайбурыл арқылы қобыланды батыр сол қаланы алу үшін астындағы қанаты әрі жолдасы тайбурылдың осы ордан қамалдың үстіне секіріп бара жатқан образын көрсеттім. Астында жаулары. Ол жауларда тегін емес қой енді. Мүмкіндік болса қобыландыны аттан құлатқысы келіп отыр ғой. Эфирде авторлық кино өнеріне арналған соңғы музыка бағдарламасы. Мақпалов ақын, ол модернист ақын. Әркім өзінен бастаса, әлем басқаша болатын сияқты. Себебі егер көрсе, естісе, өзі адасып кететін дейді. Табан болған жағымсыз дүниені алып келеді. Мұхсен Мақпалов, The Silence. Хуршеттің таңға жайып әлемі. Хуршет? Иран кинорежиссері Мохсен Мақпалбафтың фильмі. Ақсақалға менің кінәм жоғы кен айтшы. Мен адасып кеттім. Енді кешікпейтін болам. Үнсіздік. Абай арнасында. Сенбі. 23:00-де. Тарихта қалған Айханым ханша Уәлиханның төртінші әйелі болды. Абылайдың хан ордасы Көкшенің етегінде болғаны белгілі екі бастан. Ал хан баласы Уәли Сұлтан Сырымбет тауының маңына мына Құмдыкөлдің жағасына не үшін қоныс тепті? Бұл сұрақтың жауабын Қазақ хандығының соңғы билеушілері болған Уәли әулетінің жәдігерлерінен іздейміз. Жыр майдан атты өлең сайысында кімнің бабы жарар, кімнің бағы жанар, оны біз сіздермен жексенбі күні сағат 21:30-да бірге анықтаймыз.
майданы. Дәл осыған бір мысал айтып кетейін. Ұстаның жасаған бесігіне сауда жүрмейді. Саудаласпаған. Ұста өзінің жаңа жасаған бесігіне қаншама еңбегіне сұрайтын болса, соншама саудаласпай сатып алады екен. Бұның өзі қазақ халқы өзі киеден қорққан халық қой. Киелі болсын, жаңа келер ұрпағым болса, жай тұныш, бейбіт өмір сүрсін, жақсылығы мол болсын деп сол бесікті өте құрметтеп қадірлеген. Енді сол кие нарада енді төрт бұлт арқылы бердім мен. Қобыландыны сақтап жүрген төрт бұлты болған. Үстіңгі жағын аспанды салқын түстер арқылы бердім. Негізі енді қамалдың өзін жылы түс арқылы бердім. Жауларының өзін алтыннан апталған, күмістен қапталған сауыт саймандар арқылы. Найзасы, айбалтасы, қылышы дейміз бе, бәрін қашып баратқан жауларының өзі жаңа қобыланды батырдың тек қана бұл арада ерлік емес, негізгі осы бізде жырларда көп айтылады, масынан басқан дегенде, басқа бір нелермен келтіреді, мен қазір тіл байлығым жетпей тұр ол туралы. Масынан қасып, жау қашып жатыр. Жаңа алдында айтып кеткен топтамаларда қобыланды батыр иллюстрацияларында бұл дүниелер қағаз бетіне сулы бояу, гуаш арқылы жазылды. Келесі енді таныстырайын дегенім, кенеппенен майлы бояудың бетіне жазылған. Нарада үш батыр келатыр. Қобыланды батыр, жолдасы қараман, тағы да артындағы ерген достары, мына би дейді ғой қазақта, тірлік болса, бірлік болады деп. Осы тірлігінің осылай топтасып, иық тіресіп келе жатқанда алмас жауы болмас дегендей сол сөздің бір әсерімен осы үшеуі бір-бірімен иық тірестіріп келеді жауға жеңу үшін. Енді құрал сайман жаңағы қылышын кейбір жерін жаңағы анықтап беріп, кейбір жерін ауаменен көрсетпей жүруге тырысам, дулығаларын, қолындағы қалқаны, жүйрік аттары, үзеңгіні шайнап келатыр дейді ғой тұлпары. Соны беруге тырысам. Осы сол топтамалардың ішінде соғыс көрінісін бір бергім келді. Бірақ соғыс көрінісі арқылы бұл арада қан, жаңағы тағда бір ондай отрицательный заттарды алып тастауға тырыстым. Мына картинада бір ғана бір ерекшелігі бар. Мына батыр енді түсінікті. Мына бетіне киген шілдесі. Соны беруге осы батырдың бетіне шілдесі арқылы қалдырып кеттім. Енді бұндай болды ма, болған жоқ па деген сұрақтар туғанда Қалиолла Ахметжановтың кітабынан тауып алдым. Осындай бетіне шілдесін киіп соғысқа шыққан екені. Сауыт Сайман деген ол кісінің өте ғылыми үлкен дүниесі бар. Енді келесі топтамаға келетін болсақ, жаугершілік заманда ең бірінші нені сақтап қалу керек? Ол туды сақтап қалу керек. Ту үлкен бір кие. Әр рудың өзінің, әр батырдың, әр рудың өзінің туы болған. Ту жау қолына түспеу керек. Ол алашағы сенің туыңды жерге жайып қоюы мүмкін. Сол кездегі туға талас деген. Сол қобыланды батыр жырында да болсын көріністер бар. Негізгі соғысып жатқан кезде сол туды ұстап тұратын қарулы қолды жігіттердің қолына туды жұлып алудың өзі бір ерлік болып саналған. Әр батыр әрлі соғыс тәсілін мақты білетін қарулы жігіттерге туды сеніп тапсырған. Туға талас. Мына картинаның оң жағынан туды жұлып алуға бірнеше адамдар келе жатыр. Бұларда қолында дырау қамшысы бар. Дырау қамшының өзінің несі дулығалы киген адамды дырау қамшы тигенде тірі қалып екі талай болған. Қолындағы дырау қамшысы менен оқталып келеді. Оның ар жағында да бірнеше адам айқасып осы туыстанған адамға. Енді оның сол жақ бөлігінде осы туды жұлып алып кетпесін деп жас батырлар шауып келе жатыр көмекке. Енді
драмалық айқастың бір көріністің шаңы арқылы. Әрине мен мынада бірнеше ту бердім, қарап отырсаңыздар. Ал бірақ мына ұстап отырған жас батыр, жас баланың қолындағы туға жаулары келіп, ірінші келіп, шүйлігі батыр. Туын тартып алып кету керек. Майлы кенепте, майлы оямен жазылды. Әрине мен соғыстың бір күрделі бір қиыншылығын емес, лирикалық жағын беріп жібердім. Шабыт деген дүниесі бір қиын дүниеге күнде келе бермейді. Шабыт бір, мен ойлайым, космостан түсетін бір энергия деп. Шеберханамызға келеміз, 12 сағат бойы отырып, жұмыс жасай алмайтын кездеріміз болады. Біз енді көп сөйледі ғой, шеберханаға келіп жұмыс жасап жатыр деп. Сол шабытты күтуге дайындық ретінде көп процестер жасалып алады. Біз кенебімізді дайындаймыз, ағашымызды жонамыз, соның өзі шабытты іздеп отырамыз. Шабытты егерде айлап, жылдап күтетін болсақ, өмір қысқа қой. Осы сұраққа мен, шабыт қайдан келеді деген сұраққа мен өзімнің жеке ойым, шабыт қылқаламның ұшында. Қылқалам кенеп менен түйіскен кезде шабыт оянады. Әрмен қарай ойдың бәрі жойылады. Тек қана сол туындыға ойының бәрі ауысады. Шабыт дегеннің өзі медитацияға келмеуі мүмкін, а бірақ сурет салудың өзі медитация. Сурет салып отырған кезде адам осы тірліктен қалықтап ұшып кетеді. Сізді бір жерге 5-6 сағат отырғызып қою қиын, ал бірақ сурет салып отырған кезде 10 сағаттың қалай өтіп кеткенін білмей қаласыз. Себебі бұның өзі медитация. Мен суретшілердің тынысын картинасын қараған кезде сезем. Жүрегімнің түбіне терең бойла дейді ғой. Терең бойлаған сырлы суреттерді мен сезіп отырамын. Себебі суретші кенептің алдында екеуі ғана тілдеседі. Суретші өзінің шын дүниесін кенепке ғана түсіре алады. Бұл арада жалған алдамшы дүние деген жүрмейді. Себебі сіз қаншама осы дүниені жазып көрсеттіңіз, сонда ғана сіз өзіңіз отырасыз. Сіздің көзқарасыңыз өмірге деген. Әр суретшінің туындысы ол философиялық дүние. Бір кезде маған да сұрақ қояды, ағай, неге ұлттық стилде жаза бересіз деп. Ұлттық стилді, мысалға, бір поколение өткеннен кейін, екіншісі өтеді, үшіншісі өтеді, ұмыт бола береді екен салт дәстүріміз. Кешегі тұрмысқа қолданған бесігімізді қазіргі келіндеріміз қалай бөлеу керек екенін білмеуі де мүмкін. Жырлардан алат шығармыз осы дүниелерді. Махамбеттің бір жыры бар, ерулі атқа ер салмай, егеулі найза қолға алмай деп. Осының өзі бір сурет. Ерулі ат қандай ат? Ақынның айта алмай жатқан, жеткізе алмай жатқан дүниесін біз картина арқылы бере саламыз.